Мынау газ екен, LPI деп жазып қойыпты сыртына. Мына Мерседестер бар ғой, жиги, 2014 жылы осы Мерседестер. Сәлеметсіз ба, Салтанат ханым, сұрай беріңіз. Мінекей, осы Мерседестерді де қазақ нөмірмен, қазақ учетпен 11 миллионға, 10 миллионға алуға болады, достар. Егер де екі объем болатын болса, даже 9,5 миллионға да алуға болады осы Мерседестерді ше. Қандай машинаның, Салтанат, машинаны жазып жіберсеңіз, қандай машина екенін, соған қарай бағасын айтып беремін сізге. Мінекей, осындай 250 екі объемдық болатын болса, осыларды сол бағаға алуға болады. Уағалейкум ассалам, Зауыр, қалайсыздар? Соната, Соната шықпай жатыр, чётко көріп отырсың ғой, иә. Қазір Соната болса, сразу көрсетемін. Мен негізі өзім жаңағы Қызылорда қаласының тумасымын. Негізі Оңтүстік Кореяда жүргеніме 7